Біз паркур секіре алмайтын Айдар және де мен қайтып паркурға келдік және мынандай паркур. Сәлем, достар. Лайк сам. Что там? Короче, паркур мына жақта чит код там, геймод, геймод, геймод қолдану жоқ, ана жақта спам поинттар тұр, әне. Спам поинт қосу жоқ. Сұрадым ба? Короче, үміт басып қалыпсың ғой. Құлап қалып. Бір просто бұл жақта екі блок болса, түсінетін едік та, иә. Артқа жылжып, бір блок артқа жылжысаң, құлап кетесің да, иә. Ой, ой, чмо. Так, ой. Ахахахаха. Дәл алдына блок бар деп ойлап қалған соң. Так, достар, мен өттім ал бірінші нені, чекпоинтті, что там. Айдар. Е, бой, атақ мықты. Біздің подписчиктер не істеу керек? Так, тіркеліп, лайк баспау керек. Ой, тіркеліп, лайк басу керек. Конечно. Так, достар, біз килл жазамыз. Геймод түсір, а ой. Уах. Так, Е, Что там? Жақта Может, ұтамысың да, иә. Е, не ғой, килл жаза салып, килл жаза салып. Килл. Ош. Килл. Нұрлыбек умирает деп шығады қазір. Килл. Әне. Сыш, бауырым. Ош. Ей! Достар, Ош. бізде компьютер емес дегендер сияқты тез тез килл жазатын. Біз Соны айтамын. кіріп, Бізде просто не ғой, Е, ой. сонда. Бізде тұр тикетті. Достар, біз паркурды бүгін өтпейміз. Енді бүгін өтуіміз мүмкін. Конечно. Е, мынау неге разгон жинай алмай қалады? Қалды. Ей, неге шынымен, ё-моё. Разгон жинап тұрады да, Алдында өтіп отырады ғой. секіретін кезде өте алмай қалады ғой. Сол алдында өтіп отырады Мына ғой, әдемі. картаның өзі бізге қарсы болып тұр да, иә. Жаулар. Ай, Жаңа мені ұлатып жібердің ғой сен. Сонда. Иә, сонда сандаған мені қалай алып тастадың? Еще бұл жақта блоктар сындыра алмайсың ғой. Ош. Мә, мен мына жаққа қайтып мініп жатырмын ғой. Килл. Так. Е, давай, короче, осы паркурды кім бірінші өтеді, сол 10 000 теңгені. Деп Ош, неғып бірінші секірмейді? саламыз. Жоқ, давай, 10 000 теңге. Кім Кім, бірінші өтеді? Тағы Ош. жібердің ғой. Достар, Е, короче, өттім, наконец-то. актив көтеріліп жатыр. Е. Что там? Бейби. Ош, ай. Ма. Мә, көреміз ғой қазір. Деп күлме. Өтіп кет. Бәрі өтіп кетті. Қалай өтіп жатсың, айтсайшы маған, сырғырын. Ош. Е, молодец. Молодец. Yes. Точно на Ой. Қаз. Мен хотя сен мына жерге келгенде отырдым ғой. Мен почти чекпоинт алайын деп жатқанда отырып тұрған, ё. Еще сен күтіп тұр ғой. Е, Бұлтқа келгенді күтіп тұр ғой. Е, вот өлтірмейміз. Е, чекпоинтқа қайда енді 2 жыл бар ғой чекпоинтқа. Почти жақындап едім ғой. Екі қадам өсіп. Ош! Мына немене, біздің адам өлмейтін, неше блоктан секіріп тұр? Құлап. Сол. Қазір лестницаға жеткенде, ана лестница бар ғой, сол жаққа жеткенде өледі бір ударда. Қайсы? Ош, жетпей қалдым. Е. Ана лестница бар ғой, сол жаққа жеткенде өледі бір удардан. Ана Боқтамаймыз. Боқтамаймыз. Кім көз Е, қаз, е. Қаз несі? Қаз деген адамда болмайды. Ош! Е-мое. Ой, ой. Нұрлыбекке төпет салайық. Спам поинт. Е, ондай жоқ, е, ондай жоқ. Бауырым. Е, spawn point болсын, давай ма? Spawn point. Жоқ, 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 spawn point тұр ғой, не, бауыр, 60 қылса болса кетеді. Жо, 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 жо. Мықты шығасың, бауырым. Ош, нет целый дейді. Так, е, ондай жоқ, бауырым, сен Е, мықты мынау шығасың. Неге разгон жинай алмай қалады екен, е? Қаз. Ой, телефондағы атып тұр бар ғой. Қолда дірілдеп кетті ғой. Ей! Мен қазір естімін, е? Ош, Spawn point Қазір. бір заман осындай. Я, мен неге жерге шығып жатырмын? Қазір, қазір, күте тұр. Сен жерге қойып кетті spawn point. Ана жерге қоя қоймайды негізі ше spawn point. Болмайды, бауырым, олай. Читер жетуге. Тек қана kill жазуға бердім мен. Бұл сенің немесің. Қазір бір орында тұршы, қозғалмай. Ай! Бір орында тұрсайшы, қозғалмай. Қазір түсіп кетемін. Тұрмай. Все, қазір да spawn point қоямын. Енді kill. Ой, Әне. Қойылды ма? Конечно, иә. А, ой, қойылған екен. Ош, Spawn point қоймаймыз, достар, әділ ойнаймыз. Мен сияқты болмайды. Болмайды олай, бауырым. Мен болсам баяғыда spawn point қоятын едім ғой, бір блок өткен сайын. Игра в кальмаре. Үшінші сезон. Екінші сезон. Төртінші сезон. Кімге нешінші сезон ұнады? Так. Сол лайк баспасын. Керісінше тіркелсін. Ой, неғып секірмейді? Зорға секіріп Бауырым. жатырмын мен. Қолым дірілдеп, ё-моё. Бауырым. Ой. Еба. Еба. Бауырым. Еба. Бауырым. Не болды? Пауза қоя тұрсың ба? Люкті ашуды ұмытып кеттім. Иә. Басымда тұрған. Е, е, пауза қоя тұршы, кішкене өтіп алайық. Я, достар, короче, біз әлі жүрік бір чекпоинтқа жете алмай. Так, чекпоинт қайда? Ема, ема, ана жаққа айналып бару керек қой, барғанша. Ош, Осыдан кейін бізді паркурдан Айналып көрмей ақ барғанша. Қойыңдар. Алдыңғы паркурдан кейін сәл дайындалып келіп едік та, иә. Бірақ болмай қалды. Е, неғып секірмей жатыр? Е, spawn point өтейік болды. Айтасың. Жоқ, өтпейміз. Ана, мен саған мүмкіндік бердім. Ал сен мүмкіндік пайдалана алмадың. Сен де қиналарсың. Ош. Так, кеттік, spawn pointқа өтейік. Мен мына жерге spawn point қоя алмайсың деп тұр ғой, братан, деп. Қарасайшы. Е, пофиг, короче, spawn point өте берейікші, нақты. Невозможно өту. Мына жерде да жаңа люкті ашуды ұмытып кеттім ғой мен. Да, spawn point өтеміз да? Жоқ. Иә. Короче, достар, бізді паркурдан көрмей ақ қойыңдар. Бұл видеоны Spawn point'тан көріп, өтемін конкретно. Примерно 5 минуттан көріп, сосын шығып кете беріңдер, ары қарай қызық емес деп қоясың. Айта сал. Айтты. Так. Енді шындықты айту керек қой, 5 минутқа дейін қызық болды ғой. Ош! Лестницаға барсын ба? Spawn point қоя салайықшы. Мынау пысық екен, иә, spawn point қойып үлгеріп жатыр. Это невозможно болып кетті. Вот уже невозможно болып кетті. Қойсайшы, бауырым, spawn point. Блокқа секіремін деп далаға секіріп кеткен Нұрлан. Типа видеоны Еба! мана лестницадан осы жерден құлап өлгенде қойып қоямыз ғой примерно. Ош! Достар, короче, Айдар не үшін видео шығармай жүргені түсінікті болды. Конечно. Spawn point. Ош. Ема. Ай, ұрып кетейін деп едім, ұра алмай қаласың. Ё. Бір хп қалғаны өмір бар. Ош. Не деген бұл? Ей. Айтпақшы, бір Ем астан қойдым, далаға келсе, қойып кетті. Ойнамай ақ қойыңдар паркур. Өйткені біз нубпыз. Деп айта сал. Ей! Мынаны қалай өтеді? Төбендегі люкті ашу. Может, қалай өтемін? Люкқа секіресің ғой, жындысың ба? Может, қалай секіремін деп қой. Кәдімгідей. Ұшасың. Қанатың болмаса да. Ё-моё. Біз екі ақ чекпоинт өттік делінді. Қалай? Неше чекпоинт өтеді? Қалай? 1,5 хпын қалып қалар. Ош. Анаң. Анаң. Қара, секіріп атам да. Секіріп атам. Люкқа секіретін, люктің үстін басы жауып тастаймын ғой. Жоқ, қалай мынау? Неге бұл жақта? Сен не үшін бағын өтіп етіп? Ош. Сен Біткен жоқпын. Спаун поинтті лестницаға қоя ма адам? Ё-моё. Жоқ, мынау қалай енді анау? Мынау қалай енді анау? Жоқ, сен неге сразу так айтасың? Да, неге бұлай? Неге Түсіндірші. олай? Мынаны сындырамын мен. Айтпақшы, Айдардың каналын жақсылап көтеріп кетейік. Менікін. Мен 12 подписчикпін ба қазір? 100 подписчикке жеткенде ештеңе болмайды. Видео бар. Е, қалай өтеді? Ош, мынаны қара, мынаны қалай өтеді? Бауырым. Ол жағын білмедім мен. Е, мынаны қалай өтеді? Е, сындырма, ей, сындырма. Еба. Қалай өтеді деген ар жағында блок Ал, тұрған өтіп. жоқ па? Е, сындырмасашы оны, ана жаққа біз. Ош. Бауырым. Мына жақтан мына жаққа секірмейміз ба? Жоқ, ана блокқа барасың. Е, в общем, бірінші раунд өте салайық, блин, пофиг. Ош! Міне, Ё! Ә, біз қайта қайта өлгеннен сервер қатып кетті ғой. Ө, сөйлемей алдың ғой, бауырым. Что там? Чё там мына, мо там? Уи. Хотя бы сразу Ош. өлдім. Хотя бы мен простой емеспін. Е, Ош. Индус, қалай өтіп кеттің? Е, не ғой, ана жаққа. Ош. Е, мақұл қой. Қазір. Файлс моменттерінің ішіне қосып қойыңдар ма? Қоспасаңдар қате болады. Нони kz біздің осыны файл kz мә андай рубрика бастаған ғой. Затып андай күлкілі моменттер көріп та біздің видеоны көрсін. Біздің видеомыз. Ош. Салақ кетті. Еще өлмей қалды. Көрдіңдер ма, достар? Айдар бір затпен бір ақылдасып алма, ақылдасып алған ба бірдеңе картамен. Өлмей қалады, ал мен өлемін. Не деген бұл? Заңдылық. Ош. Е, мынау не, не мынау, достар, мынау не мынау? Хотя бы мынау? бір екі лестница қойып қойса болады ғой. Бір лестница секілді. Жоқ, не мынау? Не мынау? Йо. Ош. Е, короче, достар, Жоқ, секіру невозможно. Тек. Төбедегі Айдардың не істеп жатқанын қараймыз. Ош. Өлуіңмен, досым. Короче, осы видеоны лайк Не, не басамыз. ғой? 10 000 теңгені ешкім ұтқан жоқ. Достық және давайте.